байқоңырдан ұшырылған союз кемесінің экипажы халықаралық ғарыш станциясына аман есен жетті кеме орбиталық бекетке 6 сағатта жетіп онымен сәтті түйіскен станцияға наса астронавты Энн маклейн канада ғарыш агенттігінің астронавты давид сенджак пен роскосмос космонавты олег кононенко барды жаңа экспедиция орбитада 194 күн бойы жұмыс істеп 48 ғылыми тәжірибе өткізеді бұл союздың қазанның 11 інде апатқа ұшырағаннан кейінгі алғаш ұшырылуы сол кезде арнайы комиссия төтенше жағдайға кеменің датчигіндегі ақау себеп болғанын анықтаған еді